музыкалық альянс елордада осындай атаумен концерт өтті. Қазақ мемлекеттік симфониялық оркестрі қала тұрғындары мен қонақтарын классикалық музыка кешіне шақырды. Ансамбль америкалық дирижер Кристофер Циммерманның жетекшілігімен өнер көрсетті. Мен бұрын соңды Қазақстанда Астанада болған емеспін. Мұнда керемет әсерлі концерт залы бар екен. Сондай-ақ Давид Ойстрықты еске алуға арналған Астана Скрипка халықаралық байқауының финалдық кезеңде қазылар алқасының құрамында болып, жас таланттардың өнерін тамашаладым. Концертте әйгілі қазақстандық және шетелдік артистердің орындауында әлемдік классика жауһарлары шырқалды. Музыкалық кеште вьетнамдық скрипкашылар Чонг Ву мен Зюй Буй Конг елордалық көрермендерді өз шығармашылығымен қуантты. Қазақстанда алғаш рет вьетнамдық 4 маусым атты шығарма орындалды. Бұл вьетнамдық композитор Дан Хонь Аньның шығармасы. Концерт написан для двух скрипок с симфоническим оркестром. Концерт екі скрипка мен симфониялық оркестрге арналған. Бұл шығарманы жазған автор да кешке қатысты. Біз үшін бұл үлкен мәртебе. Мен мұнда бірінші рет үлкен концертке қатысып, вьетнам музыкасын ойнадым. Мен үшін бұл үлкен мәртебе. Вашим концертом и играют вьетнамскую музыку здесь. Елордада кей-маэстро көрмесі ашылды. Ол келушілерді Корей халқының дәстүрлі музыкалық аспаптарымен және сәндік қолданбалы өнермен таныстырады. Көрмеде екі экспозиция бар. Алғашқысы хвайон, алуан түрлі түстермен таңғалдырады. Ал екіншісі падон, өрілген жіптерді еске түсіретін өрнектермен безендірілген. Іс-шараны Корей мәдени орталығы Казэкспо конгресспен бірлесіп ұйымдастырды. Мұнда біз Корей халқының төл мәдениетін көрмесін ұйымдастырдық. Қазақстандық жастардың кей-поп және заманауи Корей фильмдері мен телехикаяларын жақсы көретіні белгілі. Осы орайда біз қазақстандық мәдениетіміздің түп тамырын ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқанын білуін қаладық. Көрменің ашылуы отандық музыканттардың өнер көрсетуімен басталды. Жетіген және қобыз аспаптарында қазақтың халық әндері орындалды. Одан кейін көрермендерді Кореядан келген өнерпаздар қарсы алды. Олар каягым ұлттық аспабында Корей елінің дәстүрлі сангджо атты музыкасын орындады. Ұлттық музейде сыбызғының сырлы үні атты шеберлік сынып өтті. Оған қатысушылар қазақ халқының музыкалық аспабы сыбызғының шығу тарихы мен үнінің ерекшеліктері туралы біле алды. Бұл шараның маңызы өте жоғары. Себебі қазақ болып жаралғалы, қазақпен бірге жасасып келе жатқан халықтың жүрегінен кең орын алған біздің бірнеше неміз бар, ұлттық аспабымыз. Яғни домбыраны бүкіл қазақ біледі. Сол домбырамен бірге, тіпті домбырадан ертеде жаралған болуы мүмкін, сыбызғы деген қурайдан жасалған аспап бар. Қазақ халқының көшпелі өмірінде сыбызғы аспабы ерекше орын алды. Бұл халық әуендерімен үндерін сақтап қалған киелі музыкалық аспап. Кезінде қазақ даласында сыбызғыда ойнау өте танымал болғанымен, қазіргі таңда бұл өнерді жалғастырушылар қатары сиреп барады. Бүгінде еліміздегі бірнеше музыкалық оқу орнында ғана сыбызғыда ойнауды үйретеді. Ал Қытай, Моңғолия сияқты көршілерде тұратын қандастарымыздың арасында сыбызғы өнері ұрпақтан ұрпаққа жалғасып, күні бүгінге дейін сақталған. Сыбызғы жөнінде мына біздің елімізде сыбызғы дамыған. Әзір дүздің үстінде сыбызғышы бар. Ауылдағы балалар қой жайып, жылқы бағатын балалар сыбызғы тартпайтыны жоқ, бәрі тартады. Оның мектеп балаларына да үйреттік. Сыбызғы осындай бір бөлім мына тегінде бояуын сақтап қалған. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 22 қараша күні Петропавлдағы Сәбит Мұқанов атындағы музыкалық драма театрында «Ұлпан» спектаклі сахналанады. 22 қараша күні Теміртау қаласындағы «Мәдениет сарайында» Қарағанды музыкалық комедия театрының труппасы өнер көрсетеді. Олар көпшілік назарына «Кавказская пленница» опереттасын ұсынатын болады. 22 қараша күні Шымкент драма театрының сахнасында «Беу қыздарай» комедиясын жіберіп алмаңыздар.